атына құттықтау хаттар толассыз ағылып жатыр. Қызылордалық жастар да қалыс қалмады. Ақ тілекпен елбасыға атты шара ұйымдастырылып, сыр жұртшылығы президентке құттықтау хат жолдады. Сөйтіп ауыл аудандағы қарапайым тұрғындар елбасын құттықтауға мүмкіндік алды. Жылы лебіздерін білдірген тұрғындардың сәлемдемесін жас отандықтар бүгін Қазпошта арқылы Ақордаға жолдады. Ал Бұқарбай Батыр ауылының тұрғыны Жақсыгүл Байділдаева тұңғыш президентке жүрекжарды тілегін білдіру үшін облыс орталығына әдейілеп келіпті. Өзімнің тілегімді білдіріп жазып кетейін деп, жасым 65 деп зейнеткермін. Президентке тілейтінім өмірде бақыт тілеймін, өмір жасы ұзақ болып осы жолмен жүре берсе деп тілеймін. Құдайға шүкір пенсиямызды алып отырмыз, жағдайымыз жақсы. Мінекей біз қазір осы 2000-ға жуық хатты елбасына Ақордаға осы белсенді жастар салып жатыр. Бұл акцияға еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін өздерінің үлестерін салды. Әрине елбасымыздың тәуелсіз Қазақстанды құру жолында және оның үлкен жетістікке жеткізу жолында және үлкен еңбек еткенін бағалай отырып, халық өздерінің ақ тілектері мен құттықтауларын жолдап жатыр.